Сәлеметсіңдер, қалайсыздар? Халаттарыңыз қаншадан болып жатыр? 5000? 4000-ға бермейсің ба? 4000-ға бермейсің ба? Қай жақтан производство, айтшы маған, қай жақтікі? Турция? Әй, шыныңды айт, ей. Турция ма, жоқ, Бишкек па или Қытай ма? Алдында кімдер, Сандуғаштар алып келіпті халат алған ғой. Сандуғаш барахолкаға төрт халат алыпты. Сен Турция, Турция деген, ана көзі көрмейді, очкисі, ана кім, Сандуғаштың өлді қауырсы кисе, мә деген, Чайна деп тұр. Ойбу, масқара! Мә деген, Чайнаң болса, Чайна дедік қой, сонымен қалдық қой. Е де, сонымен, аха, сонымен не болды? Турция ма шынымен? Ау, производство? А, жақсы. Окончательный цена қанша деп тұрсың? 4000? Прям крайний ма, прям шекарадан шығып құлап кететіндей цена ма осы? Прям четкий крайний осы цена ма? 4000 ба? Басқа түспейсің ғой? 4000, аха, все. Онда сен оны, мына халатты алып қой. Осының тағы түсі бар ма? Қарасы ма, ағы ма? Ағы бар ма? Жоқ, розовый бар ма? Розовыйын алып барайын, құдағиыма жүрсін да, қыздай болып, Барби болып. Иә, алып қой осы екі түсін. Мен қазір бір айналып келем, алып кетем. Все, жақсы, аха. Қаншадан?